Облыс орталындағы жоғары құрылыс экономикалық колледжінің жатақханасы. Нысан осыдан 50 жыл бұрын, яғни 1973 жылы салынған. 270 студентке шақталған мекеме жаңа оқу жылына сақадай сай. Жылдағыдай дәліздер әктеліп, сырланған. Ал бөлмелерді жастар жүнге келтірген. Бүгін жатақхана жайын білу үшін мұнда Аманат партиясы жанындағы жастар рухы жастар қанатының мүшелері келді. Жағдаймен облыстық мәслихат депутаты Ирина Ектовада танысты. Көпшілік мекемені толығарылап проблемаларға көз жүгіртті. Мәселелерді жатақхана меңгерушісі Раиса Зорина жіпкетізді. Проводка. Нужно делать электропроводку. Мекеменің электр желілері толығымен тозған. Ауыстыру керек. Жатақхананың едені қабырғалар мен төбесі де күрделі жөндеуді қажет етеді. Линолеумді де ауыстыру қажет. Оның астында ағаш сәкі жатыр. Жүрген сайын ойнақтайды. Сантехникада тозған. Жылыту жүйесіне де жаңашылдық қажет. 50 жылда тек терезелер салынып, шатыр жөнделді. Қалғаны сол қалпы тұр. Жатақханада ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жастар тегін тұрады. Қалғандары айына 6300 теңге төлейді. Жаңа оқу жылында мұнда орналасуға әзірге 220-ға тарта студент өтінім берген. Жалпы мекемелерді тексеруге кіріскен жандар шараны барлық оқу орындарына қарасты жатақханаларда өткізбек. Әрбір жатақхананың өзіндік бір проблемалары, өзіндік бір қандайда бір мәселелері туындап отырады. Сондықтан да осы мониторинг жұмыстарының арқасында біз сол колледждің басшылықтарымен немесе білім басқармасының басшылығымен бірлесе отырып осы мәселеді шешетін боламыз. Әрбір мониторинг нәтижесі бойынша біз Аманат партиясының тарапынан жастар рухы жастар қанатынан министрлікке немесе осы облысымыздағы білім басқармасының басшылығына арнайы хат жолдайтын боламыз. Жалпы облысымызда 25 студенттік жатақхана бар. Оларды тексеру жұмысына аудандардағы жастар да жұмылдырылады. Мониторинг тамыз айының соңына дейін жалғасады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.